Ассаламу алейкум, достар, амансыздар ма? Бүгінгі видео екіншілікке еш қатысы жоқ, бірақ осындай мен сияқты ескі жүгілі айдап жүрген жігіттерге керек болып болар деп түсіріп жатқан жайым бар. Енді айтайын деген мына карбюратор, осы карбюратордың қасында мына машинаның аңырап кететін регулюксін жасайтын осындай карбюраторда осындай тетіктер болады. Сол мынау ескі машина болғаннан кейін мынау отвертка бұрайтын жері әбден желініп, бұра алмай қалған, қатып қалған болатын. Соны бұл енді ауыстыра салайын деп магазиндерге барсам, апта запчасы ондай сатылмайды екен. Мүмкін Шымкентте жаңа үлкен неде апта запчасы базарда бар шығар, бірақ біз жақтан табылмады. Содан не керек, енді осыны жөндеу керек болды. Енді өзім моторист емеспін, бірақ сонда да осыны шешіп алып, осындай ішінде иглама жағынандай несі болады екен. Ұшымнан қатып қалған, бұра алмайды, екі жағынан тормозының жеткісті құйып, екі бетінен мынақтан да құйып, пласкоспен қысып, әйтеуір үйтіп бүйтіп бұрап, мынаны шығарып алдым. Содан бұның басы желініп кеткен болатын. Отвертка бұрайтын жері еш жер қалмаған, бұра алмайды, ары бері жүрмегеннен кейін мен мынаны жаңа дегендей әдіспен шешіп алып, басына болгаркамен тастап алып тастадым. Сөйтіп мынандай із салып отырмын темір арамен. Отвертка сиятындай қылып, бұра алатындай қылып. Мінекей осылай қайтадан қазір обратно салатын боламыз. Өйтіп жақсылап майлап жіберу керек екен, мына жері мелкая резьба болады екен. Міне осындай жаңа ескі көлікте өйтіп қиналып жүрген жігіттер болса, өйтіп амалын тауып істесеңіздер болады екен. Енді бұл жаңалық емес, бір жаңалық аштым деп тұрып салыватқаным жоқ, просто мен сияқты қиналып жүрген адамдар болса, өйтіп амалдап айдай беріңіздер болады екен.